барлык замандын килти болгон арактын шамадан тыш иштеуи. Биз жай убакыттын өзүндө да биз билебиз. Осы бир уулуу сууда кийде карлерибиздин де, жаштарыбыздын да, эркегинин де, айелин де ичип жаткандыгыбызды көрөбүз. Тепти кээбир жанияларда бала чагасы акелеринин бир күн ичпей, бир күн арак ичпей келүүн Алладан сурайтындыгы, бир күн сау келүүн Алладан тилейтиндигин биз билебиз. Акелеринин көшөдө кулап, курбу кудастарына күлкө этпесе, үйгө келип урус келип чыгарып, отбасынын берекесин алмаса, бир күн болсо да айкай чыгышы тыныш отуруп тамак ичсек деп армандайтын канчама баланын барын да билебиз. Сондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде де иштанибу хамра фа иннаха мифтаху кулли шарри. Арактан сактаныңдар, ол барлык жамандыктын килти деп буйрулду. Арак ичүү кисини кастык менен душмандыкка баштайтындыгы, неше түрлү душмандыктар арак ичип отуруп, жоспарланып, анын жүзүгө асатында биз баршабыз билебиз. Тең-тең сууга негизделген достуктун умуру эми кыска. Алла Тааланын мээримин алыстатып, ибадатка кедери кетиретинде биз билебиз. Мисалы намаз бузакылык менен жамандыктан кайтаратын, жүрөктү гапылдыктан оятып, Аллага деген коркуу сезимин уялататын амал экен биз билетин болса, керисинче мас адам арсыз келет. Арак ичкендердин де парасат да, төзүмдүк сезимдери де жоголот. Олар күнөөлөр менен кылмыштын баарын иркилмей жасап, соган жасай беретиндиги, сөздөрү өтүрүк менен жалган убадеден туратындыгы, арак ичкен кишини Алла Таалага, ата анасына тил тийгизип, кийде сыйксызданып жылайды, ретсиз күлөдү, жаш балдардын мазагына айналады, сондай бир жагымсыз иштерге баратындыгын биз билүүбүз керек экен. Сондуктан да Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам арак бүкүл жамандыктын килти деп бекерден бекер айткан жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сана сахабалардын бири Осман алейхиссалам радиаллаху анху өзүнүн бир окуяны айтып бергендиги эсиме түшүп отур. Сол заманда бир такыва бир адам бар эди дейт. Байкакыйда келип алгы такыва адам Аллага кулчулук жасап, Алладан ар качан коркуп, мээрим, кечирим тилейт. Алгы эр адамга, сол такыва адамга бир арсыз айелдин көңүлү түшүп, бир өзүнүн баласын жиберип, күвалык берүүгө чакырат үйүнө. Әлгі ер адамды шақырып келген кезде есті тақшы шауып, мен сені куәлік үшін шақырған жоқпын, менің жаман ойым бар арсыз, соны іске асыру керек. Немесе соны іске асырасың, немесе мына бала тұр, баланы өлтіресің, немесе мына арақ осыны үшеуін біреуін таңда деген екен дейді. Сонда әлгі тақуа адам, әлгі алдыңғы екеуі өте ауыр күнәларды ғой, содан мен осы арақты таңдайын деп арақты ішіп, арақтың соңында әлгі баланы қалай өлтіргенін де әлгі әйел мен зинаға қалай барғанын да білмей қалады. Яғни біз осы бір Пайғамбар сасын хадисіндегі әрбір арақ ішу барлық жамандықтың кілті екендігіне осы бір хадистің өзі дәлел болатындығымыз аңғарамыз. Ал енді жалпы дінімізде арақ ішудің үкімінің харам екендігін біз баршамыз білеміз. Кейде бір адамдар келіп жатады бізге. Мен Құранда бір аятты көрдім. Әлгі аятта мас болмаған күйінде намазға жақындамаңдар деген аят келді дейді. Әлгі аяттан өздеріне бір үкім шығарады. Яғни мас болмасақ болды екен ғой, арақ ішсек болады екен ғой дегенде бір кейде әңгіме айтып жатады. Осы бір тұста айтқым келеді, жалпы арақ туралы Құран кәрімде ең алғашқы түскен аятта ол пайдасынан зияны көптігін. Екінші аят түскен аятта мас болған күйде намаз жақындамауды. Үшінші аят келгенде араққа толық тыйым салынғандығы. Алдыңғы аяттардың мансух күші жойылған аяттар екендігін кейбіріміз білмей жататындығымыз. Сондықтан осы бір аяттарға кішкене ашып түсіндіргім келеді.
Алғашында ешқандай тыйым салынбағандығын мұсылмандардың оны ішетіндігіміз баршамыз білеміз. Сол кезде Омар разияллаһу анху, Муаз разияллаһу анху екеуі Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам келіп, Алланың елшісі, бізге арақ туралы фатуа беріңіз. Өйткені ол ақылды кетіреді, еріксіз ақша шығындатады деді. Сол кезде Алла Тағаладан мына бір аят түсті. Ауду биллахи минаш-шайтанир раджим. Йасалунака анил хамри валь-майсири, кул фихима исмун кабира. وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِنْ نَفْعِهِمَا Onlar senin ara kumar turalı sıraydı. Onlarga yekevinin dedi zor kına var. Adamga paydası bola tura, paydasından kınası basım dedi. Yani onların kumulunu aynıtuğa Allah Teala emir etti. O sayatta kınası kubrek degen sözde karap bir tobadan odan tıyıldı dedi. Bir de Abdurrahman İbn Avf Müslümanların birazını tamakka şakırı konak kıldı. Dastarkhan'a arak koydu. Sol kezde akşam namazın vakti kırgen edi. Birevi imamda kaşırıp namaz okudu deyip. Sonra namaz okudurup Kafirun suresindeki Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun deyip la sözü kalk koydu. Yani senlerden kulçuluk kılgan nerselerine kulçuluk kılmay mı deyip ayatın oruna mastık benen senlerden kulçuluk kılgan Dağına kusuluk edemiz. Yani sizlerin tabınganlar tabın et, tamınamız degen ayatta okudu deyin. O sıbır tüsta Allah Teala kasiyetli Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin Ya eyyühellezine amanu la takrubus salata ve entum fukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ey müminler, sizde mas olup ne aytkanlarını da bilmegenge deyin namazı şakındamanlar deyin. O sıbır ikinci ayet tüskün kezde cani bir tobe Бұл арақ мас қылып бізді намаздан тоқтататын болса, күнәске бастайтын болса, біз тоқталайық деп біраз бір сыпырасы тоқталды. Ал кейбірі дейді, бұл енді күндіз намаз оқылады, түнде намаз оқылмайды, сондықтан түнде ішейік, таңға дейін бұл мастығымыз тарқайды деп түнде ішетін бір топ пайда болды дейді. Біраз уақыт өтті. Үшінші бір аят түсті. Ол мына бір оқиғадан кейін болған еді. Бірде Атфан ибн Малик мұсылмандарды қонақ қылады. Олардың арасында Саад ибн Аби Ваққас радиаллаһу анху де бар еді. Олар тамақтанады, арақша әбден қызып алғаннан кейін кезек кесі өлең оқи бастады. Сол кезде олардың бірі өз қауым мадақтап, ансарларға ашуға тиіп сондай сөздер өлең оқыды. Әлгі жерде бір түйенің жақсы сүйегімен бір қойып сағыттың басын жарды. Сағд ибн Уаққас Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам шаңынан келген кезде Алла Тағала Маида сүресіндегі 4-ші сатыдағы аятта түсірді де арақ толығымен харам етілді. Ол аятта ей мүміндер арақ, құмар, бұттар және бала шатын оқтар лас шайтанның істерінен құтылу үшін одан сақтаныңдар. Негізінен шайтан араққа, құмарда араларыңа дұшпандар әркек салып, Алланы еске алудан және намаздан тосуды қалайды. Ал сонда да тыйылмайсыңдар ма деп Алла Тағала осы бір аятты түсірді. Яғни сол күннен бастап арақ ішу тыйым салынып харам етілді. Осы аятты естігенде Омар разияллаһу анху интахана я Рабби. Тыйылдық Раббым, тыйылдық деп тоқтаған екен. Яғни бұл жерде Алла Тағаланың өзі дінді бір ауыртпашылықпен шақырған жоқ, жеңілдікпен. Өйткені Айша анамыз радиаллаһу анхадан келген бір сөзінде егер ең бірінші болып араққа тыйым салғанда онда арабтар ешқашан ислам дінін қабылдамас еді деген. Яғни ең бірінші араққа тыйым салатын болғанда онда олар әбден азғындыққа ұшыраған қауым еді. Ол арағынан тыйылмай дініңде өзіңе, өзіңде өзіңе деп бет бұрып қашатын еді. Алла Тағала сондай бір көркемдікпен ислам дінін жеткізді. Ең алғашында пайдасынан зиянын жеткізді, екінші мас күйінде намазды жақындамауы жеткізді, үшінші соңында халықтың барлығы исламның не екенін түсініп, Алладан қорқатын дәрежеге жеткен кезде араққа тыйым салынып харам етілді. Сондықтан жаңа осы кейбір бауырларымыз, кейбір кісілердің айтып жүргеніндей мас күйінде мас болатындай ішпесек болды деп жүргеннің оның барлығы
ешқандай ақылға сыймайтындығын мен сіздерге жеткізгім келеді. Сіздер де оны басқаға жеткізіп, жалпы арақтың азы да көбі де харам екендігін осы көпшілікке жеткізуге біз шақырамыз сіздерді. Жалпы исламға дейінгі дәуірде араб даласында бүгінгі бізді мазалап жатқан жағымсыз қылықтардың жетерлік болғандығын біз білеміз. Әйелдердің қасиетті қара тас жалаңаш жүріп айналуы, пара алуы, құмар ойнауы және арақ ішуі, жезекшілік кең өріс алған болатын. Алайда ислам келген соң сахабалар ондай ұнамсыз істердің барлығын тастады. Яғни бұл бірден бір дін. Біз ойлап келетін болсақ, бізде осы нашақорлыққа, ішкілікке салынуға миллиардтаған қаржыны соған қарсы жұмыс үшін бөліп жататындығымыз білеміз. Ал ислам діні ешқандай қаржы жұмсамастан жүрегі әр бір мұсылманның жүрегіне иман ұялату арқылы арақтың мұсылман әлемін тазалады. Тазартты. Осы бір аят түскен кезде арақ тыйым салынған күні Мәдинаның көшесінде арақ бірнеше күн өзінше ақты деп келтіріледі. Яғни мұсылманның соншалықты Аллаға деген беріктігі, Аллаға деген иманның мықтылығы сол арақты көшеге төкті. Соншалық аққаны сол бірнеше күн бойы өзінше аққанына жеткізіледі. Ал бізде қалып миллиардтаған ақшаны бөліп, оның пайдасы болып жатыр ма, болмай жатқандығымыз ешқайсымыз көріп отырған жоқпыз. Сондықтан біз әрбір осындай істің бір тиімді болуы үшін онда біз иманды халық болуға ұмтылуымыз керек екен. Жүрегімізге қашан иман ұялайды, біз сол кезде ғана әртүрлі жағымсыз істерден қайтатындығымыз жеткізіледі. Біз әрбіріміз Алладан қорқайық. Мас қылатын ішімдіктерге Алла тыйым салған әрбір істерден біз тоқтайық. Алла Тағала рызық несібеміз берекесін кетіретін, қорлық пен бейшаралықты, тапшылық пен уайым мен қайғы-қасірет алып келетін осындай арсыз істерден қайтып, арақтың мінез құлыққа, қоғамға, рухани өмірге, қаржыға, денсаулыққа тигізер кесірдің көп екендігін біз түсінейік. Сондықтан шайтанның суынан өзімізді аулақ ұстап, өзгені де тоқтатуға тырысатын болсақ, иншалла біз Алланың алдындағы құлшылығымызды өз деңгейінде өткізген болып табыламыз. Ал енді осы бір арақтың ішкенде қандай зияны бар дейтін болсақ, бұл дүниеде біз көбіміз білеміз. Жаңа бағана айтып өттік, бұл айналасына күлкі болады, отбасының шырқы кетеді, қоғамға, елге зияны келеді деп жатқан болсақ, бұның ең нағыз зияны бір бөлшегі ақыретте болатындығы. Нағыз азап ақырет күнде болатындығы. Дәмі удай әрі иісі адам шыдатпайтын заққұм ағашы олардың ішер асы болады. Шөлге шыдамай су сұраса, қайнап жатқан ыстықтағы бұл дүниедегі ыстық судан мың есе артық хамим суының көмейіне құйылатынды жеткізіледі. Арақ құмарлардағы арғы дүниеде не күтіп тұрған туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам әрбір мас қылатын ішімдік арам мас қылатын нәрсені ішкен адамға Алланың уәде еткен улы балшықты ішкізетін жазасы бар деп келеді. Уа Алланың елшісі бұл улы балшық деген не нәрсе деп сұраған кезде ол тосақ отына жанғандардың үстінен ағатын тер мен ірің деп жауап берген екен. Әрбір арақ ішкеннің адамның сондай тер мен іріңнен шыққан улы затты ақыретте ішетіндігі жеткізіледі. Алла Тағала барлығымызды мұндай азаптан сақтасын. Ендеше онсыз да ананы мынаны сылтауратты ондырмай жүрген осындай бір жаман істерден тыйылатын болса Алла Тағала бізге құлшылығымыздың да әрбір істеген сауапты амалдарымыздың да пайдасыз екендігін біз аңғаруымыз керек екен. Яғни әрбір бұндай істердің лағнеттелгендігін біз білуіміз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам араққа қатысты 10 нәрсеге лағнет айтты. Жасаушыға, жасатушыға, ішкенге, ішкізгенге, көтергенге, көтерткенге де, сатушыға да, сатып алушыға да, сыйға тартушыға да,
арақ сатып ақшасын пайдаланғанға. Яғни осы бір 10 топты пайғамбарымыз сұлтан ислам ерекшелеп айтты. Біз осыдан сақтануымыз керек екен. Бұларды пайғамбарымыз сұлтан ислам лағнет деген. Және бір айтайын, арақты шығарушы, жасаушыға, оны жасатушыға да, ішкенге де, ішкізгенге де, көтергенге де, оны көтерткенге де, сатушыға да, сатып алушыға да, тіпті оны жаңа түскен пайдасынан да, пайдаланған адамға Алланың лағнеті болсын деген. Алла сақтасын бұл жаман істерді. Мінекей бұлардың бәрі де лағнет деген істер болып табылатын болса, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның өзі лағнеті пенденің екі дүниеде бақытсыздыққа қауыштыратыны сөзсіз. Сондықтан бұл аталған істерден барынша сақтануымыз керек екен. Бірақ кейде арақ қойылған, тойған емес туыстарымыз жайына баруға тура келуі мүмкін. Ондайда бір ауыз болса да Құдайдың, Алланың жөн сөзін айтып, арақтың ешкімге опа әпермейтіндігін, Алла Тағаланың оның ішкендерді жек көретінін, қоғамдағы бүкіл бәленің көзі сол екендігін түсіндіруге тырысуымыз керек екен иншалла. Ең дұрысы, айналамыздағы адамдарға арақтың зиян екенін түсіндіріп, өзіміз араласуға тура келетін туыстарымызды одан бойын аулақ ұстауды жеткізуге талпынғанымыз дұрыс. Болмаса, жоғарыда хадисте айтылғандай, ардақты елші саллаллаһу алейхи вассалам лағнетіне ұшырап қалудан әбден мүмкін екен. Қасиетті Құран кәрімде арақ ішу шайтанның ісіне жатқызылған. Шайтан сендерді кедейлікпен қорқытады да арсыздықты әмретеді. Ал Алла сендерді өз қасынан жарылқауда кеңшілікті уәде етеді. Алла аса кең, толық білуші деді. Иә, адам бойындағы арсыздықтардың бірі арақ ішу. Негізінде лағнет атқан шайтанның еш уақытта жақсылық шықпаған, өйткені шайтан адамның айқын дұшман екенін біз баршамыз білеміз. Сондықтан біз шайтани істен алыс болып, Алланың қасында жарылқауда, кеңшілікте уәде етілген Алланың аса кең толық білуші екендігін білу арқылы Алланың рахметіне бөленген құлдардан болуды Алла баршамыз нәсіп етсін. Иншалла міне жұма уағызының уақыты да бітуге жақын. Сондықтан Алла тағала біздің әрбіріміздің жүрегімізге иман ұялатып, бағана айтып өткеніміздей сағат тілі түнгі 12-ге келіп, бүкіл әлем аспанға салютын атып, шампанын ашқылап жатқан кезде біз сәждеде маңдайымыз болып, Аллаға жалбарынып құлшылықта болатын болса, иншалла Алланың сүйікті құлдарынан болатынымыз кәміл. Алла тағала жүрегімізге иман ұялатып, баршамызды құлшылықпен осы бір түндерді өткізуге нәсіп етсін. Алла тағала бір бірімізге сүйіспеншілігімізді арттырып, жамағаттарымыздың қатарын көбейтіп, Алла тағала тәуелсіздігімізге тыныштық пен бақыт, береке, бірлік сыйлап, елбасына, дінбасына Алла тағала күш қуат беріп, осы еліміздің дамыған елдердің қатарында, мұсылман елдердің қатарында болуын Алла нәсіп етсін. Аллаһу акбар.